Республикалық клиникалық жоғышты орлар оруқанасын жақшыртуға саламаттық сақтау министерлігі 27 миллион доллар насыя Кореядан алуда. Бұл туралы парламенттен социалдық саясат бойынша комитетінің жиынында саламаттық сақтау министерлігінің орынбасары Тілек Мамадалиев білдірді. Депутаттар Қырғыз Республикасының министерлер кабинетіменен Корея Республикасының өкметінің ортосындағы республикалық клиникалық инфекциялық орқананы функционалдық жақшырту долбору үшін экономикалық өніктүрі мақсатында қызматташтық фондынан насия алу бойынша мақұлдашуның долборын талқылашады. Министердің орынбасары белгілегенде республикалық клиникалық орқана 500 орынға ылайықталған. Тағырағы реанимация бөлімі менен 530 орынға ие. Бүгінгі күнде ауруханада муниципалдық жана республикалық медициналық мекемелер иштеп жатқанда инфекциялық патологиядан жабыркаган бейтаптарға имарат 1950 жылдары курулган. Бүгінгі күнде мекеме халықтың керектөөлөрүн канаттандыра албай жатат. Бул ар кандай оорулардын көбөйүшүнө жана жугуштуу оорулардын жайылышына алып келет. Келишимге ылайык Кореянын экспорттук импорттук банкы тарабынан Кыргыз өкмөтүнө 27 миллион насыя 40 жыл берилет, деди Тилек Мамадалиев. Министрдин орунбасары белгилегенде акча каражат 130 орунду кошумча корпус курууга, заманбап жабдуулар менен жабдууга, оорукананын маалыматтык системасын түзүүгө, медперсоналдарды окутууга жана долбордун алкагындагы консультациялык кызматтарга жумшалат.